Димаш Құдайбергенов Қытайда өтіп жатқан «Аймессинга» жобасына қатысып жатыр. Байқаудың алғашқы кезеңінде Димаш әйгілі француз әнін орындап, жеңіс тұғырынан көрінді. 28 қаңтар күні өткен екінші кезеңде Димаш алғашқы жетістігін қайталады. Бұл кезде Витастың әйгілі «Опера 2» туындысын 4 тонға жоғары орындап шықты. Сала кетейік, «Аймессинга» музыкалық жарысы 14 кезеңнен тұрады. Әнші жобаның дайындығына қарамастан Алматыға арнайы ұшып келіп, 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиаданың ашылу салтанатында өнер көрсетті. Еліңді тек жеңісіңмен қуанта бер, Димаш.